الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير أما بعد Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli cemaat. Süyükті Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde bulay deydi. Men qara'a harfan min kitabillahi azza ve celle felehu hasenetun. Vel hasenetu bi aşri emthaliha. Manası, audarması, kim Allah Taala'nın kitabından, yani qasiyetli Kur'an'dan bir әріп оқитын болса, міне, әріптерді оқып жатырмыз, үйреніп жатырмыз. Сол оқыған адамға бір жақсы амал жазылады дейді. Әлиф деп оқыдыңыз, үйреніп, бә дедіңіз, тә дедіңіз, мысалы өткен сабақ. Бүгін де оқитын боламыз әріптерді. Сөйтіп оқып үйреніп жатсыз Алла разылығы үшін. Сол бір оқыған әріп үшін бір жақсы амал жазылады дейді. Ал бір жақсы амал үшін 10 есе сауап беріледі дейді. Яғни, ұзын сөздің қысқасы, сіз әлиф деп айтқаныңыз үшін, мысалы, 10 сауап жазылады. Бә деп айттыңыз ба, 10 сауап жазылады. Бұны тағы да бә деп екінші рет айттыңыз ба, тағы 10 сауап, сөйтіп 20 сауаптың иесі болдыңыз. Кімге кереміз, мысалы, қарап отырсақ. Енді бүгін нәсіп етсе, келесі сабағымызды жалғастырамыз. Екінші сабақ бізде 8-ші әріптен бастап үйренетін боламыз. Әр сабақта 7 әріптен үйренетін боламыз, нәсіп етсе, Алла қаласа. Алла Тағала жақсы ниеттеріміз Алла қабыл қылсын. Аман есен абыроймен міне бастап жатырмыз, абыроймен аяқтап алуға Алла нәсіп қылсын. Аман есен Құранға түсіп, Құран жаттап, соған амал қылатын Алланың сүйікті құлдарынан болуға Аллахым баршамызға нәсіп етсін. Ал бисмилля. Осындай бір жақсы дұғадан кейін, мотивациядан кейін дұрыстап бір оқиық енді. 8-ші әріп бұл бізде дәл әріпі. Дәл қазақшадағы д. Көп басты ұртып керек емес, өзіміздің қазақ байске д әріпі. Дәл д әріпі. Оңай. Келесі әріп бұл жұмсақ әріп. Мұны өткен сабақта біз үйрендік қой, мұна бір әріпті. Жұмсақ сә әріпі. Тілдің ұшы үстіңгі тістің ұшына тию арқылы жұмсақ, немесе басқа бір жерлерде сақау деп айтады, сә деген әріп шығатын еді. Дәл сол жерден зәл деген әріпте шығады. Мұна әріп. Екеуінің махражы бір жер. Мұна әріпті шығару үшін тілдің ұшы үстіңгі тісіміздің ұшына тию арқылы жұмсақ зәл деген әріп шығады. Дәл, зәл. Алла қаласа, әріптерді үйренгеннен кейін сабақтың соңында сіздерге көрсететін болам, махражын шығатын жерін көрсететін болам, әріптердің дыбыстың қай жерден шығады, тіл қалай орналасу керек, соның барлығын көрсететін боламыз, Алла қаласа. Келесі әріп, бұл бізде ро, жуан р әріпі. Ро, жуан. Дәл, зәл, жұмсақ, зәл, ро. Дәл, зәл, ро. Дәл, зәл, ро. Келесі әріп бұл бізде зәй деп жазылады, немесе зә деп те жазылады кейбір кітаптарда. З деген әріп, қазақшадағы з. З әріпі. Зебра дегендегі мысалы з. Сол з әріпі. Қайталаймыз. Дәл, зәл, ро, зә. Біз енді зә деп оқиық, зәй демей. Кім қалай айтқысы келеді, айта берсін. Зәй дейма, зә дейма, зәмзәм деп айта ма, айта берсін. Зыны білсе болды мына зы екенін. Дәл, зәл, ро, зә. Ал кеттік, жалғастырамыз. Мұнау син әріпі.
с қазақшадағы с әріпі. Син сағат дегендегі с ғой. Син. Дәл, зәл, ро, зә, син. Түрімен жаттап жатырмыз ғой, түрімен жаттау керек, түрімен. Мысалы, б әріпі қандай дегенде көз алдыңызға мына бір әріп келу керек. Бә. Кешіресіздер, кішкене тамағым ауырып отыр. Рамазан, Құран айы, көп Құран оқып не қылып отырмыз енді. Алла қабыл қылсын, тамақ кетіп қалып жатыр енді, кішкене. Мән бермей қойыңыздар. Мысалы, джим әріпі қандай дегенде көз алдыңызға мынау келу керек. Мысалы, хо қандай дегенде мынау келу керек. Түрімен жаттау өте маңызды. Қайталаймыз. Дәл, зәл, ро, зә, син. Мынау бізде шин деген әріп. Мынау син болатын болса, мынау шин, син, шин. Қазақшадағы ш. Соңғы әріп бұл бізде жуан, соды, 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 со деген әріп. Бұл жуан. Жұқа с әріп болатын болса, сағат дегенде қазақшадағы с. А мұнау біздің қазақ әліппесінде жоқ. Бұл жуан, со. Қазір махражын көрсететін боламыз, Алла қаласа. Бір қайталап шығайық. Дәл, зәл, ро, зә, син, шин, соды. Енді құрметті жамағат, өткен бірінші сабақ пен бүгінгі екінші сабақтың әріптерін бір қайталап шығайық. Қайталауда көптеген пайдалар бар. Ғалым ғұламалар айтқан екен, әт-тәкрару ахсан уәләу кәна 180. Тәкрар қылу жақсы амал, ең аз дегенде, кем дегенде 180 рет қайтала дейді. Енді кімнің қалай уақыты бар, қайталай берген жақсырақ болады. Қанша көп қайталасаңыз, сонша жақсы жатталатын болады, ұмытылмайтын болады. Ал, бисмилла, бастайық қайталап. Әлиф, бә, тә, ثا جيم حا خا دل ذل را زا سين شين صاد. Енді бұл жерде бір нәрсе байқап отқан шығарсыздар, кейбір әріптер бір-бірлеріне ұқсайды. Мысалы, бә, тә, сә, осы үш әріп бір-біріне ұқсайды. Тек айырмашылығы бір-бірінен басқаша қылып тұрған жерлері нүктеде. Мысалы, б-ның нүктесі бір нүкте төменде. Тәнің екі нүктесі бар ортасында. Сә әріпінің үш нүктесі бар ортасында. Нүктелерді алып тастайтын болсаңыз, бір сызық сол үшеуі. Сиырдың мүйізі сияқты. Үшеуі бір сызық. Тек нүктелерімен біліп тұрмыз, қай әріп екен. Б-да бір нүкте, тә әріпінің екі нүкте ортасында, жұмсақ сә әріпінің нүктелері үш нүктесі ортасында. Міне, түрімен жаттау керек, сол үшін білу керек. Бә, тә, сә, үшеуі ұқсайды. Дәл сол сияқты джим, хә, ха. Осы үш әріпте ұқсайды бір-біріне. Тек нүкте. Бұларды бір-бірінен басқаша қылып тұрған сол нүкте. Джим әріпінің нүктесі ортасында, міне көріп тұрсыз. Хә әріпінде ешқандай нүкте жоқ. Ал ха әріпінде нүктесі үстінде. Бұл да солай. Нүктелермен тек басқаша болып тұр. Нүктелерді алып тастайтын болсақ, бір-бірдей. Сызығы бәрі бірдей, әріп түрлері бір-бірдей. Тек нүкте қою арқылы өзгеріп кетеді. Ортасына қойсаңыз, джим шығады. Ешқандай нүкте қоймасаңыз, хә шығады.
үстіне бір нүкте қою арқылы х шығады, жуан. Дәл сол сияқты бүгінгі дәрісімізде үйренген дәл әріпі мен зәл әріпі де солай ұқсайды бір-біріне. Тек д мен мана з әріпін көрсетіп тұрған бізге, бөліп тұрған, айырып тұрған мына нүкте. Д әріпінің нүкте жоқ, зә әріпінің нүктесі бар. Дәл, зәл бір-біріне аумайды. Келесі, дәл сол сияқты ро әріпі мен зә әріпі де солай, нүктемен. Нүкте болмаса бір-біріне ұқсайды бұлар. Ро нүкте жоқ, зә нүктесі бар. Түрімен жаттаудың маңыздылығы міне осы жерден байқалады. Кейін син әріпі мен шин әріпі де бірдей. Син әріпінде ешқандай нүкте жоқ, түрі мынандай. Ал шин әріпінде нүкте бар, 3 нүкте үстінде. Түрі мынандай. Син, шин, син, шин. Енді махражына келейік. Бүгінгі дәл, зәл осы әріптердің әр қайсының бір-бірден махражын көрсететін боламыз, Алла қаласа. Құрметті жамағат, енді махраждарын көрсететін боламыз. Әрбір әріптің дыбыстың шығатын жеріне тоқталатын боламыз. Бүгінгі сабағымыздағы бірінші әріп бізде дәл әріпі еді. Мына суретке қарамай қойыңыз. Мына суретке қараңыз. Мынау тіл, байқап отырғаныңыздай. Үстіңгі тіс. Сол тілдің ұшы үстіңгі тісіміздің артына, арт жағына тию арқылы міне осы жерден дәл әріпі шығады. Дәл әріпі. Дәл сол сияқты өткен бірінші сабағымыздағы тә әріпінің махражы да осы жерден шығады. Міне бір жерден шығады. Дәл және тә әріпінің махражы тілдің ұшы тісіміздің үстіңгі тісіміздің артына тию арқылы дәл және тә деген әріптер шығады екен. Мына сурет. Бізде енді келесі әріп, дәл әріпінен кейінгі әріп, ол жұмсақ зәл әріпі еді. Зәл әріпі. Міне, зәл әріпі мен өткен бірінші сабақтағы сә әріпінің осы екі әріптің шығатын махражы жері бір жер. Яғни тіліміздің ұшы үстіңгі тісіміздің ұшына тию арқылы зәл және сә деген екі жұмсақ әріп шығады. Міне суретте көрсетілгендей. Зәл және сә әріпі. Келесі әріп ол бізде ро әріпі. Жуан ро әріпі. Ро. Бұның шығатын жері тіліміздің ұшы қайырлады жоғары қарата. Және тіліміздің арт жағы да көтеріледі. Сөйтіп ро деген әріп шығады. Яғни ырылдауға болмайды. Ро, бұл қате. Р деп ырылдап шығаруға болмайды. Ро тілдің ұшын қоямыз, қатты бастырмаймыз. Тілдің соңын, арт жағын көтереміз. Міне осындай түрде болу керек тіл. Ро, ро. Р әріпі, жуан р әріпі. Міне. Енді келесі әріп зә әріпі мен син әріпі. Бұл екі әріптің шығатын жері махражы бір жер. Яғни астыңғы тісіміздің ұштарынан 3 әріп шығатын болса, сол 3 әріптің екеуі з әріпі мен с әріпі. Зә, син. Осы екі әріп астыңғы тістеріміздің ұштарынан шығады. Тіліміз осындай жағдайда болады. Ауа мынау астыңғы тістеріміздің ұштарына тию арқылы сыртқа шығады. Зә, зә, немесе син, син, син. Зә, син. Осы екі әріп шығады. Шин әріпі мен джим әріпінің махражы бір. Өткен сабақта джим әріпін үйрендік. Ж деп айтпаймыз, Ж деп айту керек дедік. Бүгінгі дәрісімізде
шин әріпін үйрендік. Енді осы екі әріптің махражы шығатын жері бір жер. Таңдайдан үш әріп шығады. Сол үш әріптің екеуі джим мен шин әріпі. Үшіншісін алдағы уақытта айтатын боламыз. Джим әріпі және шин әріпінің шығатын жерлері бір, таңдайдан шығады. Джим және шин әріпі. Джим, шин, тілдің түрі, жағдайы осылай болу керек. Бүгінгі сабағымыздың соңғы әріпі ол бізде соды қалың, жуан айтылатын бір әріп. Махражы шығатын жері дыбыстың астыңғы тісіміздің ұштарынан шығады. Астыңғы және алдыңғы тісіміздің ұштарынан шығатын бір әріп. Айттық, жаңа астыңғы тісімізден үш әріп шығатын болса, соның біреуі соды, келесі қалған екі әріп ол мына әріптер: син және зә. Син, соды, осы үш әріптің жері, махражы төменгі және алдыңғы тістеріміздің ұштары. Тіл осы күйде қалуы керек. Алла қабыл болсын. Осылай жай-жайдан махражын көрсетіп, және әріптің махражы болады. Сонымен қатар сыпаты болады. Оны арабша сифат деп айтылады. Кейбір әріптер қалың шығады, кейбір әріптер жұқа жіңішке шығу керек, кейбір әріптердің үстін басып қатты мықты қылып, жанды қылып, күшті қылып шығару керек, кейбір әріптерді үстін қатты басуға болмайды, жұмсақ шығу керек деген сияқты. Кейбір әріптер ызылдап шығады, кейбір әріптер ысылдап, кейбіреулері ышылдап шығады деген сияқты. Оларға асықпай тоқталатын боламыз. Әзірше әріптердің түрі мен махражын біле берейік. Жай-жайдан осылай тәмам болатын боламыз. Иншалла, Алла жеңілдігінен берсін. Ниет тілектеріміз Алла қабыл болсын. Келесі дәрістерде аман есен кездесе беруімізге Аллахым баршамызға нәсіп етсін. Алхамдулиллахи Rabbil аламин.